ағасы қайтыс болды, одағы келінін, інісін алып берді. Не бұл? Бұл да жаңағы отбасын сақтап қалу, бала шағаны қырып алмау, соған қайырым жасап, үлкендер соған амал жасайды. Сондықтан ол бізде бұрыннан қалыптасқан, мысалы үшін отан соғыс кезіндегі өздеріңіз қарап отырсыздар. Мына қараны неміс бауырларымыз бір ролик шығарды ғой, жақсы. Анау ГУЛАГ недегі ана Алжир дейді оған, Акмолинский лагерь изменники жен родины деп. Сурет қарап тұрсаңыз, жаңа ана бір қария келеді де, жас балалармен ақ тастарды лақтырады да, сонда ана әйелдер жылай, біздің көрмегеніміз осы еді, оның үстінде мына қара домалақтар келіп, біз таспен лақтырып жатыр деп. Сонда біреуі ақырын алып көріп, аузына дәмін салса, құрт екен. Сол сүт құрттың арқасында қанша саман қалды. Ол кішкентай балалардың өздері, өздерінің жейтін тамағы аз, бірақ соның өзінде, осы Алланың құлдары ғой, ол аштан қырылып бара жатыр. Осыларға жәрдем берейік, ол көп уақыт болған жоқ сол уақытқа. Сондықтан анау біздің кезіміздегі апаларымыз, аналарымыз үйде бір бауырсақ пісіріп бір тамақ істесе, жүгіртіп жіберетін, қолға бір тегешті беріп, ішіне бауырсағын, ірімшігін, сүтін ана көршілерге апарып бер деп. Көршілер жіберетін, ана табағы бос қайтпасын деп. Ішіне бірдей мес алып жіберетін, кәмпит салып жіберетін. Сол бір-біріне деген қайырымдылықтың негізіне түбінде деген бауырмашылық жатыр екен. Қайырымдылықтың түбінде бауырмашылық жатыр. Ол қазаққа жат нәрсе емес. Бірақ енді статистиканы санай берер, мүмкін қалаларды санаған шығар. Бірақ біздің ауылымыз алтын бесік қой, жалпы қазақтың. Ол жақта бар. Мына қазір енді қалаға көптеп келіп жатыр. Қала болғаннан кейін не дүние? Дүние болғанда аштан қалып қасқан ауылды ешкім жоқ. Бірақ көбірек болса, молырақ болса, тезірек мерседес алсам дегенмен жетелеп келіп. Әрине, онда ниетпен келгеннен кейін әлгі бере қою деген қиын болып жатыр. Мүмкін қаланың статистикасы шығар ол енді, былай қарағанда. Бірақ мен ойлаймын, қазақ әрқашан бауырмашыл. Қазақ өзінің жерін, ең қазақтың ең байлығы жер. Одан асқан қазақта не жоқ ана қасиетті. Соның өзін келген, қиналып келгендерге мә, айналайын, мына жерде тұр, күніңді көр деп. Соның өзін қиып беріп отырған жоқ па? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи заманында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи разы болған кімдер еді? Ансарлар еді. Ансарлар өзінің соңғысын бөліп беретін, үйінің жарысы бөлігін бөліп берді, тамағын берді, бәрімен бөлісті. Міне қазақты мен айтар едім, осы әлемдегі аңсарлар қазақтар деп. Қайрым жағынан қазақта бәлкім баршаға табырық елдер, бірақ қазақ енді алғастарда тұрған халық. Мен ондай статистика өсене берем. Бірақ әрине мынау кеңестер дәуірінен өткеннен кейін, келткеннен кейінгі уақытта жаңағыдай болып жатыр. Әрине дүние құмарлық, жаңағы тезірек, орысша айтқанда все и сразу дейді ғой, мерседес ала қойсам, үшеті коттедж бола қойса, шетелде жатсам деген сияқты бір алдамшы дүниеге ұмтылуға, қызыл жасылға. Әрине онымен жұмыс істеу керек. Екінші мәселе, қайырымды болайық деп айтып қана қоймай, амал жасауымыз керек. Қайырымды не екенін үнем айтып отырмағаннан кейін ұрпақ айтылмағаннан қалып қояды. Оны өнегімен көрсетуіміз керек, үлгімен көрсетуіміз керек. Сол кезде болады иншалла. Кей бауырларым шастырады, мен найманның ішінде төрт қарамын дейді де. Куәсі болдым. Жоқ, найманда төрт қара жоқ. О қалай? Батыстағы төрт қара шығыста жүр, тарбағатай жақта дегенде, жаугершілік заманында мың әскерін жинап келген әлімдер бар. Солар келіп, сол жаққа келіп, бірге ағын найман керек уақыт бәрі соғысып, жаумен елді алып қалған кезде, жерді алып қалған кезде, жаңағы қолбасшы айтқан екен де, мына найманды жауынгер халық мойындаймыз. Шыңғысханнан бері соғысып келе жатқан бір жауынгер халық. Бірақ біздер одан қалыспаймыз, біз ар жақ бер жағын батысты қорғап тұрған біз. Мен осы жерде бір 100 жігітімді дедім, мен жоқ 4 жігітімді қалдырайын осы жерде. Бұларға қыздарың беріңдер, жерлерің беріңдер дегенде сонда қалған екен. Қараңыз, қазақ бір біріне тек қана жаңа мал емес, өмірін арнап тұр ғой.
ең қымбат нәрсесі. Бірге соғысып, сонтан қазақ ожағынан әлді қайталды. Қалай болғанда да. Жалпы жаңа Қазақстан бойынша қайынды қорлар деп айтып өттіңіз. Иә, қорлар көп қазір заманда. Енді әркімге бір бақы бере алмайсың, біреу өзінің мүддесін ашып жатыр. Қазір мынандай халқа жеттік қой. Осы шынымен бе екен, мұны мұқтаж жан деп отырған жоқ, алдамшы ма екен деген бір, енді осы ақпарат кеңістігіндегі бір ыңғайсыз жағдайлар да бар. Сондықтан ондайларда қорлар бар, түрлі боп ашыла береді, бір бірімізге насихат айтып жүргеніміз абзал. Қордың да қоры бар. Мысалы үшін, қараңыз, жетімдер қоры, қарттар қоры, мұқтаждар қоры, жинаймыз, апарамыз. Мен айтар едім, қажет жоқ. Неге деуі мүмкін де? Себебі сол, жеті баланы тастап кеткен әке, тірі жетім боп қалған балалар. Неге тастап кетті? Иманнан алшақ тұр. Анау, жаңағы дом матери деп, бауырларымыз салдалар аз болсын, бірақ сүреде болған барып жатқан жаңа жас қыздарымыз, бала туып, қиналып жатқан қыздарымыз не? Бұл жинақорлықты қолдауымыз. Ол бізге қажет пе? Болмаса мына қарттар үйіміз ненің себебімен болып тұр? Өйткені баласы имансыз болып тұр. Сонда осы бүкіл жаңағы жетімдердің алып келеңіз, бүкіл бәкіп бұл мәселелерді келіңіз, түбі не екен? Түбі бала тәрбиесі екен. Сонда біздің жаңа келешек ұрпағымызды кішкентай кезінен бастап имандылыққа үйрететін орталықты қолдауымыз керек сияқты. Сол кезде жаңа айтып тұрған біздегі анайы құбылыстар, жастарымыздың қаптап түрмеге сотталып жатқаны, мына еліміздің коррупция жемқорлығы болмаса еді. Себебі қолында билігі бар, қолында ақшасы, еліміздің ақшасын ұстап тұрған жаңа облыстың, районның ол адам ойланады. Иман жүз азамат ойланады да, ақыретті одан сұралам қой. Халқыма қызмет жасайыншы деп, сол кезде соның бәрі тоқтайды. Сондықтан қазір біздің күш салатынымыз осы білім мәселесі. Ал енді тек қана бір бауырларымыз айтады, ол мен Европа деген алда кетіп алды деп, бауырларым тарих қарап қойыңдар. 17-18 ғасырға дейін Европа деген бір түкпір болатын, бір ешкім оған мән бермейтін. Ең күшті алыптар шығыста болған. Енді қар просвещен Европа болып. Ал не ол? Жаңағы однополый браки. Соның өзін дін басылар қолдап отырса болды ғой. Не істейміз одан үлгі алып? Жоқ бізде ана болашақты бітіріп келген қайда біздің 50,000 азаматымыз? Елді гүлдендіретін. Қайда олар? Ниетте болып тұр. Сен Сарбонаны бітіріп кел, Кембриджді бітіріп кел, Йель университетін бітіріп кел. Бірақ сенің жүрегің отан деп зорып тұру керек. Елім деп ұрып тұру керек. Біз сондай ұлт тәрбиеленген кезде еліміз көтеріледі. Сондықтан қор мәселесін мен айтар едім бауырларым, осы білім. Өзімізден білім алуымыз керек. Керек емес бізге сыртқа жүгіріп барып басқа ұлттың туына қарап ұлып тұратын ол ұрпағымыз қажет жоқ. Сериалдарды көріп ап, ойбай ана жақта керемет екен деп пұтқа табынатын, кетіп қалатын қыздарымыз қажет жоқ бізге. Олардың да кінәсі біздің де кінәміз. Біз бере алмай тұрмыз. Тілмен айтып садақа берсең деп, ол мешітте айтылады. Бірақ менің айтатын өздеріңіз білесіздер бір нәрсе. 18 миллион халықтың 12 миллион мұсылман. 12 миллионның 2% ғана мешітке барады. 5% ол жұмада тыңдап кетер жарайды жақсы. Бірақ жалпы осы негізгі қоғам жаңа ғана телефонын асып кете алмай отыр нәпсіден. Ойын ойнап, жаңағы күлкі ырдың жыртыңнан, той томалақтан өзің жақсылықты қаласаң бер. Мен оны бір замандарда ана Ташкенттегі қиын жағдайлар болды ғой Өзбекстанда. Сонда
бір бауырларымызды естідім. Ана намаз оқимыз дегенде айтуға қорқып қалған кезде кез болды ғой сол кезде. Бұрынғы өткен президент кезінде болды. Сол кезде жаңағы жастар енді олардың сомдары бір қапшық болады ғой өзі. $300, $500. Соның дорбаға салады екенде түн ішінде келіп мешіттің қақпасынан, забордың сыртынан лақтырып кетеді екен. Ертең мешіт қызметкерлері алып соны өздеріне пайдаланады екен. Сонда бауырларымыз не істеп жүр? Ойлап қараңыз. Мынау біз қазір бір-бірімізге перевод жасаймыз. Каспий голдың бар ма? Үстіп перевод жасаймыз, да? Бірақ бір сұрақ қояйық. Біз ақыреттегі Алланың қалауымен жұмаққа барсақ, сол Алланың бізге беретін үйімізге перевод жасап жатырмыз ба? Соған қаржы аударып жатырмыз ба? Ана дүниеге ақша аударасың ба десе, кейбіреулер ойлайды, мына кісі не деп тұр деуі мүмкін. Болмайды ондайды. Болады. Ол дүниеге перевод жасауға болады. Жағдайын жасауға болады. Ол дүниеге сен садақа беру арқылы. Яғни, өзің тікелей аудара алмайсың ол жаққа, сен мұқтаж арқылы аударасың. Ал садақаның қабы болатыны мұқтаждар, сапырдағылар, орзалар дейді. Бірақ біздің айтып тұрғанымыз қоғам мәселесі болғандықтан, бұл білім алушылар, тәлебилер. Өйткені неге? Өйткені сол оқып жатқан жаңағы мың тәлебиін, ертең күні олар жан жаққа шашырайды. Қазақстан түкпір-түкпіріне ол кім? Ол шамшырақ. Шамшырақ. Ол неғұрлым жарқын болса, жарық болса, ол неғұрлым қашан жарық болады? Білімді болса. Біз соған егер білім жасайтындай болсақ, сонда ол барады да жаңағы ауылдың, ана ауылдың бәрін жағады. Сол кезде еліміз жап-жарық болып тұрады. Қара түнек кетеді. Сонда осы садақаның түкпірін содан іздеу керек. Екінші мәселе, садақаны беріп үйренуіміз керек. Біздің жаңа көзіңіз айтқандай, шынымен осыны берсем өзіме қажет болып тұр ма деген ана лағнеттің сыбыр ете түсетіні бар ғой енді. Сол үшін отбасынан бастау керек. Мынау енді сауда орталықтарында бәрін үлкен-үлкен жәшіктер тұрады. Бірақ оны бересің, болмаса Каспий Голдқа келетін аударып жібересің, ол саған тәрбие бермейді. Мысалы үшін мынау тұрған садақа жәшігі. Мен ұлы мекеміз ойланып отырып, осының формасын бәрін қарап, үлгісін таңдап, бір әдемірек болсын, екі жағы ашық болсын, тазамыз дегенде, жалқы болмасын ішінде деген сияқты. Енді бұндай садақаны жаңағы әлхамдулла мыңына заказ бердік те, енді сол жәшіктерді таратып, сонымен кілт өзімізде болды. Кейіннен ойладық та, біз осына берейік. Кім сұрақ біледі жаңағы? Бір жігіттер келді, біз 40 жеті едік, осыған берсеңіз. 40 жәшік мен айналайын. Біреулер айтты, мешіт салып жатыр едік аға деп жақында келді, бір 100 жәшік берсеңіз деп. Мен айналайын, мен ала ғой. Тегін. Неге? Бұл да біздің бір нөсімізде. Осы жәшік арқылы айтты бір, ол мешіт салынса, ол балалар білім алса, бізге де сауап жүре ме деген әңгіме ғой енді. Ал енді бұның кереметі өз кішкене ғана. Біз енді психология негізделгенбіз ғой бәріміз. Мынау сала бересіз де, сонан кейін кішкене орта бестен алғаннан кейін ана толтыруға тырысады адам. Толса екен, жүрегі мүмкіліп тұр ғой. Сондықтан өзі үлкен болса түбінде жата береді. Қашан толады дейсің деп. Мынау бір кішігірім болғаннан кейін тез толады. Бірақ осының ішінде мен бір жәшікті аштық. Толып қалды деді, шимайын деді. Негізінен осы мыналармен, теңгелермен ашып саласақ, 18 мың шықты. Сол оқыс айтты, бұл мен жұмысымдағы жәшік еді деді, өз қызметтегі адам. Үйде қызыммен, кішкентай қызыммен, менің ол дүниеге қатысым бар семьяға өзім былай айтқан семьям ғой. Үйде тұрған жәшікті алыңыз деді. Үйдегі балалардың жинағанын алып қарасам, ішінде 12 мың теңге шықты. Екеуінен 40 мың теңге шықты.
Сол 40 мың теңге бір барды. Әкілдер келесін. Анау жәшікті алып, жеткенше қайта-қайта звондап, біздің жәшігіміз қайда, біздің жәшігіміз керек еді бізге деп. Жүректер жәшікке байланып қалғанда, садақы беріп. Неге? Өйткені, мен өзім ортамда жүрген ағайын туғандарым айтамда, егер деймде, сен қалайсың, бір емтиханға бара жатсың, бір қажетсініп тұрсың, сен Аллах Тағала қолдайсы екен деп, иә, үйден шыққан кезде ана дұғамызды айтып шығамыз деп те, бірақ сенің артында тағы да дұғасы қабыл болатын тәләби, дұғасы тағы қабыл болатын мұқтаж жан тұрады. Ол қалай тұрады? Үйден шығарда бісміллә деп, жүзден кейін сақпай. Ол әлі барған жоқ ол адамға, бірақ Алланың қалауымен ол адам уже саған дұға жасап жатыр деп сана. Ол адам саған дұға жасап жатыр. Ә Аллах Тағала осы адамға бүгінгі күннің берекесі, хайыр берекесін берді. Болды. Сен дұға жасап тұрғаның, дұғасы қабыл болатын адамның дұғасымен бірге кетіп тұр да, и сен уже білесің, әлхамдулилла, дұғаң қабыл болатын. Сондықтан осы жағынан біз көбірек елмен жұмыс істеуіміз керек. Әлхамдулилла, әр үйге жолаушы сапарға шығып бара жатырсың ба? Екі рәкат намазыңды оқы. Сапар намазын жоқ дегенде мынаған салып қой. Е Аллах, сапарымды оңынан жүр. Оны алатын адам уже саған дұға жасап қояды. Аман сау барып қайтсын деп. Өзің бір киім алып жатсың, бір 20 мың, 30 мың, 40 мыңға киім алдың. Алла енді өзіңнің жомарттығыңа байланысты ғой. Бірақ сен ойла, ебір мен бүгін жақсы киім алып едім. Ұнап тұр, керемет болып тұр деп те. Ол ойыңа ал. Есі мұқтажым бар ғой. Бір мұқтажым бар. Ол да киінсін. 5 теңгең сақ қой. Сен уже оны киіндіріп қойдың. Бір мынандай болсын алып қойдың оған. Алла разы болсын. Екінші, бәріміз бала оқытамыз. Қазір оқу миллион теңге. Миллион теңге. Көп ақша енді. 1.5 миллион оқулары бар. Енді білім, білімге садақа деген, ол керемет садақа. Керемет садақа енді. Сон миллион теңгені төледі. Балаңа төледім. 10 мың теңгені сап қойшы. 10 мың теңгені салда білім алып жатқандарға бер. Неге? Өйткені сіздің балаңызбен о бала қатарлас өтеді. Құрбы болады, дос болады. Ол сізді үйден шыққаннан кейін оны қадағалап отыра алмайсыз. Кім оның досы? Неге ұрынып қалмасын екен, сөйтпесе екен, бүйтпесе екен деп отырасыз. Ал егер сіз соның қасындағы достарына, жаңағы иманжыз достарына білімін ақша беріп қойсаңыз, қандай боласыз? Сіздің уайым қайғы кетеді. Білесіз, сіздің балаңыз анау иманжызды өзінің құрбысымен бірге жүр. Ол да білім алып жатыр. Ертең күні мынау медреседе болмаса Нұрбарақта білім ала алмадым, қиналып кеттім, төлей алмадым деп шығып кеткен бауырларымыз қанша. Сіз оған жәрдем беріп қойдыңыз да, Аллах Тағала айландырып әкелгенде сіздің жаңағы жәрдем берген балаңызбен, оқушы студентпен сіздің балаңыз дос қып қояды ғой. Бір кезде қарасаңыз, сіздің балаңыз анашым. Аяғыңыз әкеңіз. Жуып берейін деп. Жаздық лагер, 20 күндік лагерде, мысалы үшін де, келіп, балалар жаңа әліпбиді үйреніп, жаттап, ата-анасын құрметтеуді үйреніп. Сол кезде қазір айтайын, бір бауырымыз лагер бітіп, осы сөзді айтып жүрем, болғаннан кейін. Телефон шалады, өзім дәрілім кетіп бара жатқам. Аға дейді, менің ұлдарым не істеп қойыңыз дейді. Екі ұлым берген, 8 жасым, 7 жасар. Не істеп қойдым бауырым? Балаларымыз бір түрлі болып қалды. Машинаны тоқтатып, бауырым не болды? Анау екеуі дейді де,
Анасы жұмысқа кеткен кезде үйдің бәрін таптинақ жинап қоятын болды дейді. Сүртіп тазалап, неге? Анамыз келгенде демалсыншы деп. Кішкентай балалар. Анасы жұмыстан келеді, екеуі жүгіреді дейді. Жүгіріп барып амандасып, анасының бетінен сүйіп, жүгіріп әкеп отырғызып қояды да, дайындап қойған жылы сулары бар дейді тажикпен. Сонан келеді де, екеуі жарысып, анасының аяқтарын жуады дейді. Сонда жуып отырып айтады дейді. Анашым, біздің ғұмырымызда дейді. Сізге бір қарсы сөйлеп, хақыңызға тиіп қойсақ. Біз ақыретте бәріміз сұраламыз. Атаның құрметіне сұралады екеміз. Сіз бізді кешіріп қойыңызшы, анашым. Әйелім жылайды дейді. Мен де жылайды дейді. Бауырым, неге жылайсың десе? Олдарымның артына тұрып намаз оқиын дейді. Аллаға разылығына жылайын дейді. Яғни, біз ұрпағымызбен жұмыс істеуіміз керек екен. Ұрпағымызбен кішкентай балалардан бастауымыз керек екен. Соны амалдауымыз керек екен. Жұмыс жасауымыз керек екен. Сол кезде жаңағына білімге көңіл аударамыз, имандылыққа көңіл аударамыз, садақаға көңіл аударамыз, ата-анаға құрметті көңіл аударамыз да, ажырасуы деген әңгіме, мына қарттар үй толуы мәселесі, жетімдер үйдегі мәселе өзі біртіндеп-біртіндеп біздің осы елімізден кетер иншалла. Иман бауырларымыз рұқсат алып, мешіттердің алдында жаңағы хадия жасап, енді пакеттер жасап, оларды сатып, одан түскен ақшаны жаңағы таратып сүйіп жүргенбіз. Мұқтаждарға барып, сонан жаңағы осы садақа жәшігін тарата бастадық. Келіңіздер, тегін алыңыздар, осылай мұқтаждарға үнемі болсалас тек қана жәрмен келіп емес деп. Сонан жаңағы бір апа келіп алған, екі немересі бар екен. Оның сүреттері бар менде. Бір үлкенірек ол, оның кейін кішкентай қыз. Сөйтіп, мұнарада бір чем алған жақта бір ана жетімдер бар екен. Кішкенесі 2.5 жастар. Жаңағына отбасы мешіттің алдын тұр екен. Бірінші рет шыққан екен, соны жүрегіміз ауырып, бауырымыздың үйіне барып, сонан осы садақалардың бәрін жинап, жаңағы машинкаларын алып, формаларын алып, айтып-бүйтіп сұраққа барған едік. Жаңағы кішкентай балаларды алып барғанбыз. Алып барып, бірге болып, енді ерекшеленеді. Апасының мейірімінде өскен баламен жаңа анасы жоқының. Анау апарып тұрған жаңағына жақсы ойыншық, жақсы киім, соны апалар апарып киіндіріп жатса, жаңағы балаларда реакция жоқ қой. Жетімдерде. Анау, Алла разы болсын деп қойып тұра берді. Машинкаларды апарып берсек, анау біздің балаларымыз жүгіріп кетіп ойнап кетеді ғой, айғайлап. Үндемей ғана отырып, бүйтіп жай ғана жүргізіп отыр. Анау тағдырдың тауқыметі жүректеріне қатты батып кеткен ғой аналардың жоқтығы. Сонан жаңағы апамыз енді Алла разы болсын деп кетіп, біраздан кейін хабарласады. Жүгіріп кепті көзіне жас. Мен немерем дейді де, ертесін ойнаса үлкені сұрап жатыр дейді. Апатай, жетімдер қалай болды екен? Бірінші сұрақ сол дейді де. Содан мына жасты қойып қойғанбыз дейді. Сөйтсек жаңа ғана енді магазинге жүгіріп қойған, үйреніп қойған балалар ғой, мороженое бар, анау бар, тәттілері бар. Сонан тиын сұрап 50 теңге 100 теңге алатын дейді. Осыдан кейін дейді де, үлкен ұлым магазинге бармайтын болды дейді. Немерем. Мынаған салығынан толтырғысы келіп тұрады дейді, салғысы келіп тұрады дейді. Ол кісілердікі мынандай қағаз ақша жоқ, бәрі осындай. Бәрі осындай. Ана балалардың жинағаны. Соны жаңағына кішкентай неберем қызым дейді де, енді ол жасырақ, 5-6 жасырақ қой. Табалдырыққа дейін жүгіріп барады, қарап отырам дейді. Ана магазин ан жақта ғой. Деп тұрады, тұрады, тұрады. Бір кезде қолын сілтейді де,
жүгіріп келеді де жәшікке салады дейді. Міне, Алла разы болсын, өстіп тәрбиелеуіміз керек ұрпақты. Ал енді сол мешіттерде жүрген жәрмеңке жасап, енді көп бауырларымыз біле, Алматыда сол көп адам жамағат болсын ойлады, біздерді бір үлкен спонсорлар екен деп. Анау телефонға келе береді, жәрдем сұрап, бірақ көп білмейді, соны ұйымдастырған әйел адамның пәтерде тұратын. Соны бастамашы болған, Алла разы болсын, әйел адамның үйінде оқытып, балаларды оқытып жүргендегісі, жәрмеңке ұйымдастырып жүргендегісі, сол адам өзінің мұқтаж екенін білмейді көбі. Себебі жаңағы блин жасайды, блин дейді оны, құймақ. Соны жасап жаңағы магазинге қойып, содан түскен ақшадан жаңағы өз күнкөрісін жаратады. Себебі жаңағына садақа ол бөлек. Көп ақша болды, жаңағы тарататындай семья, өте көп семьяға таратылды. Бірақ жоламайды, хақына тимейді. Көп адам ол жағын біле бермейді. Қазірде енді ол адам қат сырқаттанып жатыр, Алла шипа берсін. Көп нәрсені маған ғибрат болды. Былай алғанда көп жылдар мектепте қызмет жасаған. 20 бәлем жыл. Енді кейіннен тыңдап отырсам жаңағындай мектепкенді бара алмады, белгілі жағдай орамалмен жұмыстан ешкім шық деген жоқ, бірақ анандай талап болды да. Деді, бұны мен Алла разылығын келген орамалды мен қайтан шеше алмаймын. Еден жуайын, аспазшы болайын. Еден де жуды, аспазшы да болды, қайғым тұрса да. Бұл не үшін айтып отыр? Ғибрат. Әрқайсымыз ойлану керек. Мен өзіме сұрақ қойдым. Осы жұмыстан кетесің, осыны айтсам, мен басында тақияны шеше алар ма едім, шеше алмадым. Қиын сұрақ екен. Өзің басыңа келгенде қиын сұрақ екен. Яғни бұл өміріміздегі бір иманның сынағы екен де, сол иманның сынағына біз шыдаймыз ба, шыдай алмаймыз ба деген сұрақтар әркімге туады екен. Алла енді баршамызға иманның байлығын нәсіп етсін. Әрқайсымыз қызметтеміз. Бірақ елімізді ойлап, еліміздің болашағы не болады екен. Мына рухани азғындық ұлы мемлекеттердің түбіне жеткен. Мәңгілік Рим империясы деген жоқ болып кетті. Анау елендер, гректер қайда? Біздің түркілердің ұлы бабаларымыздың қағанаттары қайда, Кордова халифаты қайда, дүниенің дүрліктерген Осман империясы қайда, Дели султанаты қайда, империя великих моголов дейді ол қайда, өзіміздің алған кезде. Бағдат халифаты қайда, сон түбіне жеткен дүние құмарлық. Дүние құмарлық, масаттану, бақталас, тақталас. Түбіне соғаны жетті. Өйткені бұл Евразия кеңістігінде біздің бабаларымызға қарсы тұратын ешкім болмады. Ешкім болмады. Бірін-бір құртып жерді. Султан Баязид миллион армиясымен Европаны алдын деп тұрғанда артынан кім барды оның? Ақсақ Темір барды. Бір-бірін талқандап тастады ол. Кімге қайыр болды? Бірін-бірі қырып жерді. Сондықтан осы тарихты ойлануымыз керек. Бір-біріміздің артымыздан қуындап, бір-біріміз жамандап, ана онанда екен жоқ. Үлгі болатын ортамызда тұлғалар бар ма? Қазір міне жастарымызды білімдікке дайындайтын орталық, имандылыққа дайындайтын орталық деген болып тұр ма? Сарыағаш медресесі ме? Болды. Менді қой бір. Болмаса мен мынандағанды қарсымын, мынау бір мешіттер салынады,
үлкен мешіт, 10,000 адам. Ол жұмада ғана толады, толмайды да. Одан да сен соның ашына 10 мешіт сал. Сен жоқ дегенде бір кішкене құжа ашып қойсайшы. Медресе бітірген жаңағы бауырларым шақырып, қасына 20 шәкірт қойып қой. Соның жағдайын жасап беріп болды. Ал жаңағы медресені бітіріп келген балаларымызға, біз балаларымызға сол жағдай жасауымыз керек. Орын беруіміз керек. Олар оқысын. Медресе бітіріп келген бауырларымыз қайда мына зайырлыға түссін. Сол қазгудың заң факультетінің үстін, тарихына түссін. Шығыстану факультетіне қарап, қазгудың керемет факультеті болып тұр, шығыстану факультеті. Алла разы болсын, керемет факультет. Соған кеп түссін, білім алсын. Негіз бар, біздің Алашордан қалған ұлы бабаларымыз бәрі бірінші мемлекет медресе бітірген. Асфандияров медицина, Тынышбаев техникалық ғылымдар. Медресе бітірген бірінші. Сол жүрегіне қадалғаннан кейін елім деп бетті еңіреп. Біздің осы Қазақстанның былай алғанда фундамент қалап кетті. Қазіргі замандағы фундамент. Әліпбиімізді, алфавитіміз бәрін негіздерін қарап, диалектілерін бәрін айқындап, қалай жүреміз, қалай дамимыз, соның бәрін қалап кеткен біздің ұлы бабаларымыз. Сондықтан осыны есте ұмытпауымыз керек. Бар, Еуропаға бар оқы, бірақ мен өз басым бакалавриат қарсымын. Жас балаларымызды шетелге жіберіп, ол жақта неғып, қызыл жасыл боп, еліктеп кетіп, тайраңдап жүріп қалады. Білім алуға жібер. Бакалавриат мөлшерде оқыт. Негізгі мөлшерден қала, ана жаққа тағы да қосымша білім алдыр. Петр Перу солай істеген жоқ па? Барды, оқытып, әкелді, қайтадан әкелді, еліне қызмет жасар, сабап тұр. Россия бере солай дамыды. Сондықтан тарих үңіліміз керек. Бесінші революция заманы дейді ғой. IT технология дейді, білім. Соның ішіндегі ең дамып тұрған ақпарат. Мысалы үшін, бұрынғы миллиардерлер, мысалы үшін, Форд болсын, жаңағы Рокфеллерлер болсын, мұнайға болмаса машина өндірісіне сол өнім өндіру сату арқылы масштабны продажа дейді ғой. Сол арқылы миллиардтарға жеткен болса, ал кейіннен қазір біз қарап отырмыз, мысалы үшін жаңағы Цукерберг болсын, жаңағы ана Джо Ма болсын, Қытайдың миллиардерлері, жаңағы алдын қатарлы Microsoft болсын, жоқ жаңағы ана енді бұлардың бәрі немен жұмыс істеп отыр? Информациялық технология. Яғни ақпарат сату. Бұлай қарасақ, Microsoft-тың ақпарат сату. Жаңағы Alibaba не істейді? Ақпарат жинайды, ақпарат сату. Мысалы үшін қазір Uber дейміз машина. Машинасы жоқ. Түбіне қарасаңыз, ақпарат сатып отыр. Не? Информация. Информация не? Мына кісіге машина керек. Мына кісі кетіп бара жатыр, жол жөнекей машинасы бар. Мынаған керек ақпарат, мынаған да керек ақпарат. Ортасына 10 центпен кірсе, 1 центпен кірсін, жоқ, 0,5 центпен кірсін, сөйтіп миллионер. Неге? Ақпарат. Біз мысалы үшін қарап базарға барамыз, көбінде базарға барып киім алатын болсаңыз, қасыңызда бір адам ертіп барасыз, екі адам ертіп барасыз. Неге? Өйткені подсознание адам ойланбайды неге екенін. Барған кезіңізде жаңағы анау 100 кашем тұр, қайтын таңдарын білмей қаласыз. Анау сатушы сайрап тұр ғой деген керемет, мына деген бүгілмейді, өртенбейді, сөйтпейді, бүйтпейді. Ол жерде ақпарат деген төгіліп жатыр. Итак, сен барған жүз ақпаратты миың ашып барған болады ғойсың. Соның ақырын не істейсің, шаршап тұрасың да қасындағы бір досыңа айтсаң, точно айтамын, осыны барсың бар ғой, өкінбейсің деген. Бірақ сөз айтады да, соны ала саласың болды. Өйткені ары қарай ойлағың келмейді, шаршап кетесің. Қазіргі мысалы үшін ана ғалымдар санап жатыр ғой, күніге таңнан бастап адам жатқанға дейін қанша гигабайт информацияны перерабатывайды. Біздің өзі миымыз уже информациядан күйіп бара жатыр. Сонда бізге жол көрсетуші керек екен. Сондықтан реклама деген уже мына кеңестер кезегіне кеткеннен кейін жаңағы зубной паста біз как будто сол өмір бойы тісіміз тазаламағандай болып сол жаңағы памперс болды, анау птички дейді, ана әйелдер керек, бәрі кетті ғой. Неге? Жазылып қалды да до того миыңа. Сен қар
барсаң ана 100 зубной паста тұрса, ана Colgate-ті ала саласың. Өйткені оның рекламасы керемет болып кетті де, болды. Әйтсең етеді екен, бүйтсең тісіңе тигеннен бастап, тісің апақ болып кетеді екен деп, кариес кетіп қалады екен деп. Сондықтан ақпарат заманы болғаннан кейін ақпаратпен жұмыс істей білу керек. Қазіргі біздің қай салада болмасын, өндірісте болсын, логистикада болсын, бизнесте болсын, тіпті мына дінімізде де осы ақпарат. Себебі ақпараты толмаған, идеологиясы ортайып қалған біздің қазір қоғамға кез келген теріс ағым келе береді. Теріс ағым тұрмақ деп айтып жатырмыз, тәңіршілер, ол не ол? Ол наным ғана ғой, ол дін емес. Соның өзін бір кереметтей қылып неге? Ақпарат. Сондықтан мына халқымызға дұрыс ақпарат беру үшін соны күш салуымыз керек. Жастар ақпаратты дұрыс меңгеріп білу керек. Соның ішінде құнарын, дұрысын ала біліп белі білу керек. Сол кезде біз елімізге нақты қызмет жасай аламыз. Енді Алланың қалауымен Қазақ мемлекеттік университетінде аға отырып қызмет жасап жатырмыз. Берілген пәндерінің өзі сол араб елдерінің тарихы, дін, осы қоғамдағы жалпы мировой сол дін мәселелері деген сияқты темалар. Бірақ осы өңірлерге барып лекция оқимыз, Алланың қалауымен барлық облыстарға шақырады, барып лекция оқимыз. Сол кезде менің өзім осы дін темасынан айтып жүретұғым. Бірақ қазір көзім жеткені, бұл дін темасы біздің мына рухани болмысымызды бір ғана бұрышы. Өйткені елімізде рухани қалыптаспағаннан кейін, әлсіз болғаннан кейін мына ұсақ нәрсе үлкейіп кетті. Сондықтан осыған назар аударуымыз керек. Екінші, баланың тәрбиесі. Балаға қандай білім береміз? Баланы қазір не баламыздың бәрі мысалы үшін барған жерлерінде айтады да, мына бізде орыс пространство, орысша сөйлейді, қазақтың бәрі орысша сөйлеп кетті деген көп сұхбат. Енді сіз алыңызды отбасыңызға, таныстарыңызға қараңыз. Қарап көріңіз не болып тұрғанын. Мен өзім көріп тұрған жаңағы коляскадағы баланы өзіміздің қазақ алады да телевизорды қосады да соған қаратып қояды, қолына әлгі бутылкасын береді. Кішкентай ғана бір жастағы бала оған жетпей көретін қандай мультик? Маша Медведь. Болды ғой. Ол оны екі жыл көріп содан кейін мына үйдегі бәріміз қазақ сөйлейміз. Бірақ баламыз орысша сөйлеп кетті, бұл деген сондай гений деп. Жоқ. Ол саған туа салып сен оны өз жаңыңда ақпарат беріп қойдың. Осы орысша мультиктерді көрген. Николодин дей ме, көп. Одан кейін арға не істейді? Арға қолына телефон алады. Телефонда не? Жаңағана көрсететіні. Машинаны тонап жүрген, көшедегі машинаны айдап кеткен бар ғой ойын. Соны көреді де, сөйтеді де 6 жасар бала өмір солай еді екен дейді, тұрған машинаны айдап кетті ғой. 6-7 жасар бала көшеде тұрған машинаны кілті бар екен деп айдап кеткен. Өйткені оның көргені сол. Ал енді жаңа ары қарай көре беріп жаңағы триллер дейді, боевик дейді, сонымен тәрбиеленген бала таң қалады да, біздің өзіміздің адамдар таң қалады. Осы қарттар үйі бізде жоқ еді. Нағып қарттар үйі толып кетті дейді. Өйткені баланы кішкентайынан таспауыр қып жердік. Мейірім кетіп қалды жүректен. Жаңа қан, қырғынды көрген бала қайдағы мейірім? Қазір киноны көріп қойыңыз. Ана романтический бір киноны көріп керек емес дейді. Ана асып жатқанды көрейік дейді. Сұрап кетіп қалды. Сол. Сондықтан барған жерімізді айтатынымыз осы. Балаңызды мейірімге тәрбиелегіңіз келсе, оның не көріп отырғанын, не істеп жүргенін соны қадағалау керек. Ал енді балам орыс болып кетті дейтін болсаңыз, балаңыздың бісмілләсін ертөстік қобыланды алпамыз. Соны оқытыңыз. Оны оқымаған бала қазақ болмайды. Жүрегімен қабылдау керек.
бесік жырын тыңдау керек бала. Әжелерін, ертегілерін тыңдау керек қазақ. Сол кезде бала өзінің ұлтына деген мақтаныш оянады. Ол болмаса қайдан? Еліктеп кетеді. Қытай керемет екен, Кәріс керемет екен, Еуропа керемет екен деп кете береді. Отбасы мәселесі, бірінші тұрған мәселе. Ең бірінші тұрған мәселе отбасы мәселесі. Тәрбие, білім, баланы тәрбиелеу. Екінші айтарым, осы айты бір сәті келген кезде, көп жастардан сұраймын. Армияға бардың ба? Біз баршамыз, біздің кезіміздегідей, бір жылдық әскерге баруымыз міндетті болуымыз керек. Отанды қорғап, қолына мылтық алып үйренбеген ұрпақ ертен қашып кетеді. Есте сақтау керек. Отан, патриоттық сезім бізге қажет. Десансоны бар, былай студенттер бар, қарап отырсақ, студенттер жас бала ғой енді. Ана машинасының қасында суретке түсіп, мерседестің қасына түсіп, бір масаттану, мақтану, енді жас болғаны ең болады әрине. Соларға жаймен құндылық онда тұрған жоқ бар. Сен әкеңе әкеберген машинасына мәз болма. Бір студенттер бар, сабақта жоқ, қайда бір сабақ, екі сабақ болмай қалды. Сөйтсек, жаңағы құрбылар айтады ғой, курстастары, аға ол жұмыс дейді. Қалай сен? Сон миллионды өз төлеп жатыр ғой дейді. Әрине, бізде әке жетім болдық. Дәу жұмыс дейтіміз, құрылысқа баратуымыз, киіміз табуға, тамағымыз табуға тырысатуымыз. Шешеміз шырылдап етіп оқытатын бізді де. Әрине, оқу керек бірінші. Екінші жаңағындай өзін-өзі жаңағы ешкімнен қолын жамай отырған бауырларымыз қолдауымыз керек. Үшіншіден, мына студенттерге жаңағы осы мәселелерді біртіндеп айтып отыруымыз керек. Біз көп нәрсе айттық. Соны жаймен-жаймен, тамшылап-тамшылап. Оның жүректеріне бару керек, жүректерін жету керек. Сол жеткен кезде ұрпағымыз сөйледі. Неге? Мен студенттерге айтамды, сендер мысалы үшін қазақ мемлекеттік университеттің шығыстану факультетіне келдіңдер. Енді біреуің араб, біреуің түрік, біреуің кәріс оқып, біреуің жапонды оқып жатырсың, хиндиді оқып, пәкістанды оқып жатырсың, орыстың бәрін оқып жатырсыңдар. Сендер не істелерің керек? Сендер сол елдердің қызыл жасығына қызық кетпей, мына керемет екен деп кетіп қоймай, сол елдегі құндылық жақсылықтарды елге әкелулерің керек. Сол елдегі жақсы кітаптарды бізге аударып, осында қазақ үшін қызмет жасауым керек. Елім үшін қызмет жасауым керек. Неге? Жаңағы медреселік тәлебелер сияқты студенттерге де айтамыз. Сендер әр жерден келген Қазақстан түкпір-түкпірінен келдіңдер. Нағырлым білім алсаңдар, лампочкалар болады ғой, 10 ватт, 100 ватт деген болады ғой, сол сияқты. Сен егер жаңағы алған білімің 5 ватт деп қойып, өзіңе жетпей тұрса, өзің алдыңды қарай алмайтын болсаң, елге не қызмет жасайсың? Ал егер сен жаңағы прожектор сияқты жарқырап тұратын болсаң, білімің көп болып, иман жүзді елді аузыңа қарай алатын, сөйлей алатын, харизматичный болатын болсаң, сен не істейсің? Барған ауылыңды, қалаңды, өлкеңді, еліңді гүлдендіресің, жарық қыласың. Біз аузбен айтамыз, қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам, қараңғылық көгіне күн болмағанда кім болам деп. Сен жоқ дегенде шамшырақ бол. Күн болу енді неғай бол, ол ұстаздарымыз бар ғой, әлхамдулилла. Бірақ ұмытыл, конечно, күн болуға. Бірақ сен бірінші шамшырақ бол. Жарығырақ бол. Сен жарығырақ боласың қай уақытта? Білімің жақсы болса. Имандылық, атаның атыңен құрмет, отан сүйгіштігің, ұлт жандығың бәрің болатын сен жарық боласың. Әрине, сіздер де бізде ұмтылдырамыз, жақсы болса екен, дұрыс болса екен, бәрі салын болып кетсе екен деген. Бірақ біз әр уақыт ойлауымыз керек. Бұл шаруаны алдыға жылжу үшін не істеуіміз керек? Өздерің жастарсыңдар,
осыған басқаша көзқарас керек. Мысалы үшін, подача информации дейді ол, информацияны қалай беру керек, қоғаммен қалай жұмыс істеу керек, ол бұрынғы қалыпты қалдыру керек. Бұрынғы жаңағы кеңестер уақытындағы әгі бір үлкен адамдар сөйледі, бәрі оны тыңдап кетеді деген емес. Басқаша болу керек. Неге? Жаңа бір нәрсені көрсеттім өздеріңе. Ана Кореяға кетіп алған қыздың, қазақ қызы Кореяге шығып, енді сорақта отырып алып, керемет бір өмірді сипаттап жатыр. Ал енді ол қыздың аузын жаба алмайсың. Бірақ ол қыз артынан мыңдаған қызымызды әкеп жатыр. Обал өкінішті. Бірақ нәрсе айтамыз, әрине, не дейсің? Мұсылман болғаннан жүрегің қынжылады, ей, тасқа табынатындарға қазақ мұсылман адам қызын бермей. Ол күнә дейміз. Бірақ сол әкесінің жүрегіне, шешесінің, анасының өзінің жүрегін жете ме, сол жерін жетпей ме? Қызған тұр деп ойлайды. Кетіп тұрған дүние ғой. Кетіп тұрған дүние. Әйтпесе жаңағы анау Африкаға жаңағы интернетте жүр ғой. Бір қара нәсілді бауырымызға тұрмысқа шығып жатқан қазақ аппақ қызы. Соны анау Африканың 60 градус ыстығына не себеп тұр? Дұрыстап қарап көрсін. Дүние ме екен, махаббат па екен? Махаббат ол сезім. Бірақ бұл сезімді дұрыс тәрбиелейік. Бірінші Аллах тағалаға деген махаббатың, пайғамбарымыз Мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға деген махаббатың, үшінші махаббатың отаның, төртінші махаббатың атаның. Соны жоғалтып алма. Соны жоғалсаң кім боласың? Бір ағып кеткен бір ана өзен ағып жатыр, соған түсіп кеттің, болды, кетіп қалдың, болды, жоқсың. Неге? Сен бұл елге ұрпақ әкелмедің. Ертең осы елін ойлайтын ұрпақ тәрбиелемедің. Алтын құрсақты аналарымыз, біздің осы қыздарымыз, қарындастарымыз. Соларға біз дұрыс өнеге беруіміз керек.